Ассалаумағалейкум, ағайын, армысыздар? Міне сиырдың жағына, сиырымның жағына мынадай міне шишка шықты деймін, ісік. Бір ай болды міне. Ниток салдым 3 рет. Болмады, жазылмай тұр. Қазір соны тілеміз. Тесіп, ішіндегі іріңді ағызу керек болып тұр сол. Сіздер не істейсіздер осыған? Қандай ем пайдаланасыздар? Сосын бір емшегінен қан ағып, міне көрдіңіздер ме, ісік міне жағында. Бір емшегінен қан ағып әйтеуір сол ниток салғаннан кейін тағы бір екі антибиотик салғаннан кейін емшегі жазылды енді. Сауып қайта-қайта. Мынау болмады, мынау сол қалпы. Біраз өсті одан сайын. Мына ісік. Сол, сіздер не істейсіздер? Комментарийға жазып қойыңыздар. Ал жақсы, аман болыңыздар.